Сіздермен мен Мадияр Кизет. Давай енді бірден видео бастаймыз. Давай. Мен Бала кезде көп айтылған сөздер. Не қарайсың, чо қарайсың, босқа мені танымайсың, мен кішкентай баламын, көзін шұқып аламын. Орыс орыс оңбаған, он шошқаға тоймаған, базардағы шошқаны менікі деп қоймаған. Че смотришь, глаза порчи, иди домой, труси помой. Өштің ба? Өшетін от емеспін, сен сияқты черт емеспін, өшетін от та бар. О, жылан, тиме, тиме, тиіп қал, бір орында үйіп қал. Қара бұл қапара Шымкент, көшедегі шара бара бәріңе жетеді, жетеді, как будто шетелде. Мен салған бұны. Жарайды, кешіріңіздер мұны. Қылған енді. Мынау менікі енді. Мен видеом деп айтуға келеді. Қараңыздар. Братан, қалайсың? 5 кило. Соғыстан қашан келдіңдер? Ертең келдім. Онда суретке түсейік та, братан. Күн суық қой. Ой, онда мені түсір. Ауылдағы апама жіберем. Түсір. Қачық. Қалай бұл? Мына жерде сен жоқсың ғой. Ой, тупойсың ба? Ертең ауылда апам көріп отқан кезде шөптің арасында уә деп шығып қорқытып жібермеймін ба?